Шахтадағы жарылыс салдарынан зардап шеккен кеншілер мен олардың жақындарын барлық медициналық көмек түрлері көрсетіліп жатыр. Науқастар Қарағанды, Абай, Шахтинск қалаларындағы ауруханаларға жатқызылған. Олардың алған жарақаттары әр түрлі, дені газдан уланған, кейбірінің ми шайқалып бас сүйегі сынған, өкпесіне зақым келгендер де бар. Жергілікті хаққалаттыларға көмек ретінде бірқатар республикалық ғылыми орталықтың дәрігерлері де осында жұмылдырылған. Бұдан бөлек апат болған орында 16 психолог маман жұмыс істеп жатыр. Ал жалпы шұғыл медициналық көмек көрсетуге 21 маман мен және 7 техника жұмылдырылған. Біз осы шахтада жарылыс болды дегеннен бастап, кешеден бері 3 бригада қызметте жүрміз. Шахтада қаза тапқан, шахтада болған оқиға байланысты туған туысқандарына алғашқы медициналық көмек көрсетіп жатыр қажет жағдайда. Сонымен қатар психолог мамандар мен психологиялық көмектер де көрсетіліп жатыр. Biz Napatır Medisyon Ortalığı'nın 3 brigadası, men kişeler beri 40'tan asam adamga şoğul kömek körsetildi.